Сера суына шомылып алдым. Боржоми суынан ішіп алдым. Мықты. Грузиндерге бұл жағынан жолдары болып кеткен. Табиғат деген аямай бере салған ғой. Табиғат деген табиғатты да берген, жердің астынан шығатын бұлақты да берген, суды да берген. Барлығын аямай, тауды да берген айтпақшы. Боржомиға келіп жатсаңыздар, осы жерге міндетті түрде соғыңыздар. Сіздерге менен рекемен. Сера парк деп жүрген кезде түскі астың уақыты да болды. Түскі ас кеше тамақ ішкен жерде 5 лари. Бүгін шайсыз лимонад аламын, сонда где-то 7 ларидің айналасында.